Санаулы күннен соң көне жыл санау бойынша жаңа жылдың бастауы амал айы кіреді. Амал ескі жылдан жылға аман есен жеткен ағайынның арасында сыйластықты дарытатын ынтымақ пен бірліктің татулықтың мерекесі. Еліміздің батысында соның ішінде Маңғыстауда дәстүрлі түрде аталып келген бұл мереке биыл қауіпсіздік шараларын сақтау мақсатында онлайн тойланады. Яғни Отпантаудың басындағы үлген жиын өтпейтін болды. Толығырақ Маңғыстаудағы меншікті тілшіміз Әсел Тұмашқызы тарқатады. Ойдағы қырдағы ағайынмен құшақтасып көрісу үшін Атырау мен Алтай, Арқа мен Алатау арасындағы Алталаштың балалары жылда Маңғыстаудағы ең биік жер Отпантаудың басына жиналатын. Биыл әлемде коронавирус індетінің өршуіне орай өңірдегі қауіпсіздік шараларын сақтау мақсатында мұндағы амал мерекесі онлайн тойланады. Ескі жыл санау басында да амал мерекесінің айрықша орны бар. Амал мерекесі жыл сайын өздеріңіз білетіндей Отпан тарихи мәдени кешенінде арнайы бірліктің отын жағуменен өткізіліп, дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Былтырғы жылы пандемияға байланысты барлық шаралар тоқтатылған болатын. Биылғы жылғы да Отпан тарихи мәдени кешеніндегі ресми шара сол 8 арыс қоғамдық қорының азаматтарымен, ақсақалдармен келісе отыра шағын топпен ғана бірлік отын жағуды ұйымдастырғалы отырмыз. Көрісудің тәрбиелік мәні зор. Көптен көрмеген туысты іздеп, бауырмалдықты нығайтуға, өкпе-реніштері болса татуласып, ара қатынасты жақсартуға мүмкіндік туады. Көрісу мерекесін асыға күтетін әр шаңырақ құрт майын қойып, қонағын қарсы алады. Бір-біріне сыйлық сыйлап, ілтипатын білдіреді. Төс қағысып, жылдан аман шыққан ағайынды қапсыра құшақтайды. Амал мерекесін тойлау кезінде ол тек жеке әр өз отбасымен тойлап, одан әрі енді жаңа айтып өткенде алдағы бір-бірімен де төс қағыстырып, қол алысып, амандасудан бас тартуды шақырамын. Ол себебі біздің ауру дегеніміз әлі болысымызда тоқтаған жоқ. Эпиджағдай ол күнделікті өзгеріп отыр. Ол осында іс-шаралардың өткеннен кейін ол күрделеніп кетуі мүмкін. Сол себепті қол алысып, төс қағысып, көпшілік шараларға қатысудан бас тартуға шақырамын. Амал күні Самарқандта көк тас балқып, ең қатал адамдар да бір-біріне деген жүрегіндегі өшпенділікті жойып, бірін-бірі кешіріп, құшақтасатын күн осы дейді ата-бабамыз. Бұл арабтың хамал деген айына байланысты айтылған. Күн жыл 12 айда 12 жерден шығып, 12 жерге батады. Әрине, белгілі қашықтықты сақтай отырып, осы әр айдың атына олар ат қойған. Соның бірінші жаңа жыл айының басы әл-хамал деп аталады. Осы айға байланысты біз амал деп кеткенбіз мұны. Жылда амал мейрамына орайластырылған Отпантауда өтетін шараға 5000-ға жуық адам жиналатын. Биыл әлемдік пандемияға байланысты, оның үстіне карантиндік шектеулерге орай, биыл Маңғыстауда амал мейрамы жалпы халықтық мереке ретінде тойланбайды. Тек қала аудандарда мереке онлайн түрде өтеді деп жоспарланған. Әсел Тұмашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 арнасы, Маңғыстау облысынан.